Қалада руханият көрме залы жұмыс істейді. Залда облыстағы дін қайраткерлерінің құнды жәдігерлері сақталған, киелі орындар мен мешіттердің макеттері де бар. Жалпы алғанда 365 жәдігер қойылған, көрмені әріптесім Нұрбол Жауынбаев көріп келді. Жәдігерлерді жинауға 2 жылдай уақыт кеткен. Музей мамандары 9 аудандар алып, діни қайраткерлердің киімдерін, қажылық сапарда қолданған заттарын, Құран кітаптарын және қолжазбаларын алған. Көрме залы Нұрғасыр мешітінің бірінші қабатында. Ислам дінінің діңгегіне айналған қайраткерлердің өмір тарихын білгіңіз келсе, музей қызметкері де әзір. Жалпы руханият көрме залында Ислам дініне байланысты ақпараттарды толық біле аласыздар. Және де Мұхаммед пайғамбарымыздың өмір баяны, Ақтөбе облысында өмір сүрген діни қайраткерлердің жеке қолданған Құран кітаптары, қолжазбалары, мұсылманның діні, исламға байланысты толық ақпараттарды осы руханият көрме залынан біле аласыздар. Бұрын бұл көрмені көрген болсаңыз, екінші рет бару артық етпейді. Өйткені киелі орындар мен қорымдардың экспозициялары жаңадан жасақталған. Қазіргі уақытта музей қызметкерлері аудандармен де тығыз байланыста. Діни қайраткер ахундардың өмірінен Қобдоданың орталығынан бірінші рет руханият әлемі деген жаңа үлкен аллея аштық. Ол аллеяға Қобдоданың әкімдері қолдаушылық жасап, біздер қазір сол жерде үлкен қызметтер жасап жатырмыз. Болашақта енді үлкен жаңағы стелла қойғымыз келеді. Енді біз бейнеленген стеллалар. Стеллада бұл діни қайраткерлердің бәрі 28 жылдары Сталин репрессияға ұшыраған адамдар. Көпшілігі түрмеде қайтыс болған, көпшілігі мешіттерде қайтыс болған. Солардың аты жөндері жазылған жаңа ескерткіш тақталары болды. Бұл музей ашылған сәтте діни қайраткерлерді дәріптейтін еліміздегі бірінші музей болған. Қазір көрме залы үздіксіз жұмыс істеп, жаңа экспонаттармен толығып жатыр. Айтып өтейік, 18-ші қазан рухани келісім күні. Руханият көрме залының есігі келушілерге айқара ашық. Нұрбол Жауынбаев, Миржан Аманжолов, Ақтөбе телеарнасы.